өмірде азға қанағат етудің өзі де біліктіліктің белгісі шығар адамның адами дәрежесі оның өмір сүрген жылдарының санымен емес сапасымен өлшенсе керек айтыңыздаршы осы жүз жыл өмір сүріп те түк тындырмай кеткен жандар аз ба аз емес қой иә әрине аз емес жоқ мен мақтанайын деп тұрған жоқпын бірақ осы 35 беске келгенше біраз істің бетін бері қаратқан сияқтымын ең бастысы бір ұлым бір қызым бар оларға әке бола білдім иә ал олардың анасы бар ғой сондай мейірімді жан сондай бала жанды. мен оған сенемін сен менің арманым аққұсымсың сен менің ардағым баққұсымсың өзіңде бақ құсым аңсағаным әнімен бар әлемге жар салам, алар асуларымыз әлі алдайды. бірақ амал не. адамның өмірі алланың аманаты ал аманатқа қашанда қанағат дейміз Өлшен берілген өмір бар міне мен сіздерге биолог ретінде бір әңгіме айтып берейінші мына жарайды ғылым тілінде ә, цикада деп аталатын шыбын ә, шіркей тектес жәндік бар цикада ә, бала кезімізде оны шырылдауық шегіртке дейтіміз. сол шырылдауық шегіртке тумысынан ғажайып музыкант болып келеді оның бір қызығы бір ғажабы ол шырқаған кезде бейне бір а, тұтпағының ішінде симфониялық концерт жүріп жатқандай болады олар қалай болса солай шырылдай бермейді екен бәрі бірдей дауыс қосып үн қосып шырылдай жөнелгенде

мына жарық дүниеде небәрі бір күн ғана өмір сүреді екен бір күн оның туылған күні мына жарық дүниемен қоштасатын дүн күні болып есептеледі цикада туылады да дәл сол күні ешкімге жалынбай жалбарынбай қыңқ етпей кете береді екен ол өз ұрпағына бір ғана аманат мұра қалдырады ол музыка әсем ән тамылжыған керемет күй өлімге де өмірге де қайғыға да қуанышқа да цк да дәл осылай әсем әнмен қас қайып тұрып жауап береді екен айтарым осы бір күндік өмір де өмір ғой